болды. Саламатсыздар, құрметті магистранттар. Бүгінгі біздің қарастыратын мәселелеріміз кәсіби шеберлік, педагогикалық қабілет, құзыреттілік. Педагогикалық шеберлік шығармашылық және тиімді оқыту мен оқуға мүмкіндік беретін терең білімді, дамыған дағдылар мен қабілеттерді, сондай-ақ жеке қасиеттерді біріктіретін кәсібиліктің ең жоғары деңгейі. Бұл кәсіби құзыреттілік пен педагогтың жеке қасиеттерінің үйлесімі білім алушының дамуында ең жақсы нәтижелерге қол жеткізу үшін үнемі өзін-өзі жетілдіріп талап етеді. Осы жерде педагогтың жеке әдістері мен жетілдіру мәселесіне тоқталып өтсек. Педагогтың өз пәнін жеке әдістер арқылы дамытуы кәсіби шеберлікті арттырудың және білім беру сапасын жетілдірудің маңызды шарты. Педагог пәнді оқытуда өзіндік әдіс тәсілдерді қолдануы, оның педагогика тәжірибесіне, ғылыми әдістемелік ізденісіне және шығармашылық әлеуетіне негізделеді. Жеке әдістерді жүйелі түрде пайдалану оқу үдерісін ұйымдастырудың тиімділігін арттырып, білім алушылардың танымдық белсенділігін, сыни ойлау қабілетін және пәнге деген қызығушылығын дамытуға мүмкіндік береді. Нәтижесінде педагогтың кәсіби қызметі ғылыми негізделген, мақсатты және нәтижеге бағытталған сипатқа ие болады. Кәсіби шеберліктің негізін құрайтын басты факторларға кәсіби білім, әдістемелік даярлық, шығармашылық ойлау және кәсіби жауапкершілік жатады. Кәсіби дағдылар маманның белгілі бір кәсіби қызмет түрін тиімді орындау қабілетін қамтамасыз ететін практикалық іскерліктер мен әрекеттер жиынтығы. Олар теориялық білім мен практикалық тәжірибенің интеграциясы негізінде қалыптасып, кәсіби қызметтің нақты жағдайларында тиімді әрекет етуге мүмкіндік береді. Кәсіби дағдыларға аналитикалық ойлау, ақпаратты жинау және өңдеу, шешім қабылдау, коммуникативтік және ұйымдастырушылық қабілеттер жатады. Кәсіби дағдылар тек жеке іс-әрекеттің сапасын арттырмай, сонымен бірге білім беру, өндіріс немесе қызмет көрсету салаларында кәсіби стандарттың орындалуын қамтамасыз етеді. Оқу тәрбие процесін жоғары деңгейде ұйымдастыру қабілеті білім беру үдерісінің тиімділігін қамтамасыз етуге бағытталған кешенді іс-әрекеттер жүйесін меңгеруді талап етеді. Оған оқытудың мақсаттары мен мазмұнын нақты анықтау, оқу материалын әдістемелік тұрғыдан дұрыс құру, білім алушылардың танымдық белсенділігін ынталандыру және тәрбиелік ықпал жасау жатады. Педагогикалық қабілет педагогтың мінез құлқының сыртқы көріністерінің жиынтығы. Оған пәндік білім, әдістемелік құзыреттілік, ұйымдастырушылық және коммуникативті дағдылар, сондай-ақ эмпатия мен шыдамдылық сияқты жеке қасиеттер кіреді. Педагог қызметіндегі эмпатия педагогтың білім алушының эмоционалдық жағдайын түсінуі және оған сезімдік қолдау көрсету қабілетін білдіреді. Бұл оқыту мен тәрбиенің тиімділігін арттыруда маңызды рөл атқарады. Эмпатиялық қарым-қатынас білім алушының жеке ерекшеліктерін ескеруге, сенімділік пен өзара түсіністікті қалыптастыруға ықпал етеді. Шыдамдылық педагогтың қиын жағдайларда, әсіресе білім алушылардың мінез құлқы немесе оқу мотивациясының төмендігі кезінде сабырлы әрі төзімді болуын қамтамасыз етеді. Ол педагогтың эмоциялық тұрақтылығын сақтауға, кәсіби стресс пен конфликт жағдайларын тиімді басқаруға мүмкіндік береді. Эмпатия мен шыдамдылықтың үйлесімі педагогикалық процесс барысында позитивті психологиялық климатты қалыптастырып, білім алушылардың танымдық және эмоционалдық дамуына жағдай жасайды. Осы қасиеттердің болуы педагогтың кәсіби қызметінің сапасын арттырып, білім беру мақсаттарының орындалуын қамтамасыз етеді. Педагогикалық қабілеттер екі деңгейде жұмыс жасайды. Репродуктивті педагогикалық қабілет педагогтың өз білімін басқаларға жеткізу қабілетін сипаттайтын және бейімделгіш. Ол тек пәндік білім ғана емес, сонымен қатар оны білім алушылардың игеру, қабылдау, түсіну ерекшеліктерінде қамтиды. Педагогикалық техника педагогтың білім алушылармен тиімді өзара әрекеттесуі және өз жұмысының ішкі мазмұнын сыртқы көріністермен үйлесімді түрде біріктіру үшін қажетті дағдылар мен әдістер. Ол үшін негізгі дағдылар жиынтығын қамтиық. Бірінші, өзін-өзі басқару, басқаларды басқару және ынтымақтастық. Өзін-өзі басқару тұлғаның өзінің іс-әрекеттерін,
эмоцияларын, уақытын және мақсаттарын тиімді реттеу қабілеті. Өзін өзі басқару когнитивтік, эмоционалдық және мотивациялық компоненттерді қамтиды. Олардың үйлесімі адамның жоғары өнімділік пен психологиялық тұрақтылыққа қол жеткізуіне ықпал етеді. Басқаларды басқару топ немесе үйім мүшелерінің қызметін мақсатқа бағыттап үйлестіру қабілеті. Бұл процесс көшбасшылық қасиеттерді, тиімді коммуникацияны, конфликттерді шешуді және мотивацияны ұйымдастыруды қамтиды. Педагогикалық техника. Педагогикалық іс-әрекетті тиімді жүзеге асыруға бағытталған құралдар, әдістер мен тәсілдер жиынтығы, ойлау, жоспарлау, кәсіби бағдарлау сияқты психологиялық, педагогикалық негіздер мен сыртқы іс-әрекеттердің үйлесімі. Педагогикалық шеберліктің көрсеткіші педагогикалық құзыреттілік. Яғни педагогикалық құзыреттілік маманның білімге, тәжірибеге және жеке құндылықтарға сүйене отырып, кәсіби мәселелерді шешу қабілетін анықтайтын ажырамас сипаттама ретінде түсініледі. Педагогика ғылымдарының кандидаты Алшынбаева Айгүл Бақытжановна, социат Аэлита Капитоновна Маркованың педагогика тұжырымдарына сүйене отырып, педагогика құзыреттілікті педагогиялық қызмет пен педагогика қарым-қатынас жергілікті жоғары деңгейде жүзеге асырылатын, педагогтың жеке өзі жүзеге асыратын және білім алушылардың оқуы мен дамуында жақсы нәтижелерге қол жеткізілетін педагогтың жұмысы деп анықтайды. Мищенко оны педагогикалық ойлау және педагог әрекет ету қабілеті деп анықтайды. Яғни ол көбінесе педагогикалық ойлаудың дамуымен анықтайды. Ғылыми зерттеулер педагогикалық құзыреттілік ұғымына білім, қабілеттер мен дағдылар, сондай-ақ оларды іс-әрекетке, қарым-қатынаста, дамуда және өзін-өзі жүзеге асыру әдістері мен тәсілдері енетінін атайды. Педагогтың құзыреттілігі жеке құндылықтарға сүйене отырып шешу қабілетімен тығыз байланысты, және бұл құзыреттілік оның кәсіби қызметтің тиімділігін айқындайтын маңызды психологиялық, педагогикалық компонент болып табылады. Жеке құндылықтар педагогтың дүниетанымы мен кәсіби ұстанымдарын қалыптастырып, оның шешім қабылдау процесіне бағыт береді. Құндылыққа негізделген шешу қабілеті педагогтың кәсіби дилеммаларды, этикалық мәселелерді және оқыту тәрбие процесіндегі күрделі жағдайларды үйлесімді әрі мақсатты шешуіне мүмкіндік туғызады. Педагогика саласында жеке тұлғаның дамуы мен тәрбиесіне баса назар аударылатыны белгілі. Сондықтан педагогтың кәсіби шешімдері оның жеке моральдық этикалық құндылықтар жүйесімен үйлесуі қажет. Жеке құндылықтар педагогтың кәсіби қызметіндегі жауапкершілік, әділдік, адалдық және адамгершілік принциптеріне бағыттап, оқу тәрбие процесіндегі күрделі педагогикалық жағдайларға тиімді шешуге мүмкіндік береді. Этика тұрғысынан педагогтың құзыреттілігі оның кәсіби міндеттерін атқаруда адамгершілік нормаларға, қоғамдық қабылданған моральдық стандарттарға сай әрекет етуін талап етеді. Педагогика шешімдердің сапасы педагогтың құндылықтық бағдарлары мен этикалық принциптерді ұстану дәрежесіне байланысты болып, бұл білім беру сапасын арттыруға және білім алушылардың тұлғалық өсуіне ықпал етеді. Ғалымдар пәндік құзыреттілік өзі таңдаған мамандығы бойынша пәндер мазмұнының ғылыми негіздерін қолдана білу, оқу және позитивті көзқараста болу, оқу материалының мазмұнына сәйкес жеткілікті көлемде арнайы терминдерді меңгеру, пән бойынша ғылыми материалдарды түсіндіре алу, жүйелей алу, оқу пәнінің мазмұнын студенттер мүмкініне бейімдей алумен байланыстырады және әдістемелік құзыреттілік талдау, құрастыру, түрлі оқу формаларын ұйымдастыра алу, әрекеттік қатынастарды жүзеге асыра алу, оқытудың инновациялық технологияларын пайдалана алуға дайындық, оқытудың денсаулықты сақтау технологияларынан кәсіби пайдалана алу деген тұжырым жасайды. Ғалымдар психологиялық педагогикалық құзыреттіліктің келесі құрылымдарын анықтайды. Белсенділікке негізделген коммуникативтік жеке, сонымен қатар педагогикалық құзыреттілік адамның өз қызметінде көрінетін және оның табысын анықтайтын жеке психологиялық сипаттамалар ретінде анықталатын білім, дағдылар мен қабілеттерді игеру процесін жылдамдығы, тереңдігі, жеңілдігі және ұзақ мерзімділігіне байланысты жалпы педагогикалық қабілеттердің мынадай түрлерін анықтайды. Дидактикалық қабілеттер.
оқу материалын білім алушыларға жеткізу, оны қолжетімді, анық және түсінікті ету, пәнге қызығушылықты ояту және белсенді тәуелсіз ойлауды ынталандыру қабілеті. Академиялық қабілеттер, ғылымның тиісті саласында қабілеттер. Қабылдау қабілеттері, білім алушының ішкі әлеміне ену қабілеті, білім алушының жеке басын және оның уақытша психикалық күйлерін нәзік түсінумен байланысты психологиялық бақылау. Вербалды қабілеттер, сөйлеу, бет әлпет және пантомима арқылы өз ойлары мен сезімдерін анық және дәл білдіру қабілеті. Ұйымдастырушылық қабілеттер. Біріншіден, білім алушылардың қауымын ұйымдастыру, оларды біріктіру және маңызды мәселелерді шешуге шабыттандыру қабілеті. Екіншіден, өз жұмысын дұрыс ұйымдастыру қабілеті. Авторитарлық қабілеттер. Білім алушыларға эмоционалды және ерікті түрде тікелей әсер ету және осы негізде олардың беделіне ие болу қабілеті. Педагогикалық дағдылар педагогтың кәсіби дағдылары педагогтың пәндік және әдістемелік құзыреттілігімен, яғни аналитикалық және өзін өзі жетілдіру дағдыларымен және заманауи технологияларды және оларды білім беру процесінде қолдануды жетік меңгеруді білдіретін технологиялық сауаттылық және заманауи білім беруде әртүрлі пәндерден алынған білімді іс жүзінде қалай қолдануға болатын игеру әдістері, яғни интеграциялау мүмкіндігімен де байланысты. Педагогикалық болжамды дағдылар. Бұл педагогтың оқу тәрбие процесінде туындайтын жағдайларды алдын ала анықтап, олардың мүмкін салдары мен даму жолдарын болжау қабілеті. Бұл дағдылар педагогтың кәсіби шеберлігінің маңызды компоненті болып табылады және білім беру үдерісінің тиімділігін арттыруға бағытталған стратегиялық ойлауды талап етеді. Нәтижесінде педагогикалық болжамды дағдылар оқу тәрбие процесіндегі жоспарлау мен шешім қабылдау сапасын арттырып, білім алушылардың тұлғалық және білімдік дамуын қамтамасыз етуде шешуші мәнге ие болады. Шығармашылық қабілеттер, қызықты және инновациялық оқу бағдарламаларын әзірлеу мүмкіндігі. Икемділік, өзгермелі жағдайлар мен білім алушылардың қажеттіліктеріне бейімделу мүмкіндігі. Педагогикалық икемділік оқыту әдістері мен тәсілдерін жағдайға сәйкес әртараптандыруға, коммуникация стилін өзгертуге, білім алушылармен эмоционалдық байланыс орнатуға бағытталады. Нәтижесінде икемділік педагогтың кәсіби қызметінде оқыту мен тәрбиенің сапасын арттырып, білім беру процесінің нәтижелігін қамтамасыз ететін маңызды құзырет болып табылады. Эмоционалдық тұрақтылық, қиын жағдайларда сабырлы және позитивті болып қалу қабілеті. Шыдамдылық пен мейірімділік. Түрлі даму дағдылары бар білім алушылармен жұмыс істеу және оң атмосфера құру үшін маңызды. Ұйымдастырушылық және коммуникациялық дағдылар, аудиторияны басқару, тәртіпті сақтау және оң оқу ортасын құру мүмкіндігі. Осы мәселеге де тоқталып өтсек, себебі сабақтың нәтижелігі аудиторияны басқаруға тығыз байланысты. Тәртіпті сақтау, оқу үдерісінің тиімділігін арттыруға бағытталған жүйелі педагогикалық әрекеттер жиынтығын білдіреді. Оның мақсаты білім алушылардың белсенділігі мен ынтасын жоғары деңгейде ұстау. Педагог аудиторияны басқару барысында коммуникативтік дағдыларын, психологиялық әсер ету тәсілдерін және конфликттерді шешу механизмдерін пайдалана отырып, оқу үдерісінің тұрақтылығын қамтамасыз етеді. Оң оқу ортасын құру бұл білім алушылардың психология қауіпсіздігін, ынтымақтастық мәдениетін және мотивациясын нығайтатын жағдайлар кешені. Мұндай орта білім алушылардың танымдық белсенділігін арттырып, олардың шығармашылық әлеуетін іске асыруға жағдай жасайды. Педагогтың аудиторияны басқару шеберлігі осы екі компонентті үйлестіре отырып, оқу тәрбие процесінің сапасын арттыруға және білім алушылардың жеке тұлға ретінде дамуына ықпал етеді.